Қазір мысығыма тамақ беремін. Оған тамақ берген кезде мысығымның реакциясын көре отырыңыздар. Бұл мысық өзі ерекше. Осылай мысық қызғанғандықтан қашып кетті тамағын алып. Mama, mınan qarаңda. Тамағын сонша қызғанады. Өзге мысықтар ондай емес. Түртсең болып бәлеге қаласың. Aya келіш бер, тағы салып берейін да. Не деген мысық мына бар? Мә, бермейді, мынан қара. Одан мына мысығымды жақсы мысық. Қараш, үнемей тамағын жей береді. Басынан сипасаң да ештеңе етпейді. Оның артында тағы да менің дәу мысығым отыр. Қарап, үнемей. Мынау мысық ақылды болып отыр мені. Осылай жемей ме мысық деген тамақты, я? Қара, артындағы дәу мысығым оның тамағына қызығып тартып жатқан жоқ. Сондай ақылды мысық өзі. Анау кішкентай ақ мысыққа тамақ берсең, біттің дей бер. Не ыдысын қайтадан бермейді, ыдысты да бермей күйдіреді ғой. Мына мысығым сондай ақылды, өзі жейді. Кішкентай, үйде 4 мысық бар. Ең кішкентай осы, сүп-сүйкімді өзі. Оның артында мынау менің мысығым отыр. Үнемей тым-тырыс, соны тамақ жегеніне қарап, былайша айтқанда күзетіп отқан сияқты. Ал мынау жаңағы ақ мысығым енді тамаққа той болып, меніменен төбелесіп жатыр енді. Қара мынаны. Дым қайтпайды, өйпірмай кішкентай басыменен. Қараш, не деген мысыға?